Бұл айдан мақрұм қалатын адам бұл нағыз бейбақ, нағыз бақытсыз адам екен дейді ғой ғалымдар. Осындай керемет мүмкіншілік келе тұра, сауапты еселеп жинап алуға мүмкіншілік бола тұра, не істеп жүрген? Ұйықтап жүрген адамға жол болсын дейді. Сондықтан да, бауырлар, сіздер қапы қалмаңыздар. Мына Рамазан айын ішу, жеу, әйелден тоқтау деп қана есептеп қалып, ана сауаптың барлығын ұмытып кетпеңіздер. Бұл ай күнәларды тоқтатып, сауаптарды көбейтетін ай. Алла тағаланың жақсылығына бүкіл жаманшылықтарды, шайтани азғырулардың бәрін тастап, не істеп кететін ай? Көшіп кететін ай. Және де бұл айда сен өзіңнің нәпсіңе ғана жабаласың, айып тағаласың. Өйткені бұл айда шайтандар не істеп тұр? Кісенделіп тұр. «Иза жа Рамадан футтихат абуабул жанна уа ғуллиқат абуабун нар», – дейді. Рамазан келген кезде жәннаттың 8 қақпасы ашылып тұрады дейді. Яғни ол кезде жәннатқа кіруге мүмкіншіліктер өте көп деген сөз. Сауаптарды жасай бересің. «Ғуллиқат абуабун нар», 7 тозақтың қақпасы тас жабық дейді. Неге? Өйткені ол айда күнә жасалмайды. Тозаққа түсіретін нәрселер бұл күнәлар. Күнәлар жоқ, Рамазанда азаяды. Небір күнәһарлардың өзі салиқалы болып мешіттерге кетіп қалады, ауызашарларға барып қалады. Вот сол кезде күнәлар азаяды дейді. «Уассулсилати шаятин», шайтандар кісенделеді дейді. Шайтандар кісенделеді дегенде екі мағына бар. Бірінші мағынасы ақиқи мағынасы, хақиқи мағынасы, нақты Алла тағала шайтандарды кісендеп тастайды екен. Екінші мағынасы, шайтандар кісенделмесе де, олардың азғыруын, олардың беретін зиянын не істеп тастайды екен Алла тағала? Әлсіретіп тастайды екен ғой, нольға түсіріп тастайды, азайтып тастайды. Сендерге не істей алмайды олар? Жалай алмайды, жақындай алмайды. Бірақ енді осы айдың өзінде күнә жасап жүрген адамдарды көрген кезде сіздер оларға не деп баға бересіздер? Бұлар нәпсінің құлы болып, нәпсіге жеңіліп қалған адамдар деп пәтуа бересіздер. Олар шайтан азғырған жоқ, шайтандар кісенделіп тұр, шайтандар әлсіреп қалды қазір. Бірақ ол әлсіремей жатыр да, ол шайтандардың орнын басып алды да. Неге десеңіз, нәпсі семіріп кеткен ғой. Ал нәпсі, білесіздер ме, немен семіреді? Мына тамақпен, сумен, шахауат ләззаттармен семіреді ғой.